Кешер Голюмет эфирде жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Бехмет. Әйелдердің зейнет жасына қатысты заңға қол қойылды. Мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне мемлекеттік жастар саясаты және әлеуметтік қамсыздандыру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Зейнетке шығу жасы 2028 жылға дейін 61 жас болып қалды. Жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң 1 қаңтардан бастап күшіне енеді. Бұл туралы үкіметтің кеңейтілген отырысында президент Қасым-Жомарт Тоқаев мәлімдеді. Елімізде миллионнан астам адам қарызға белшесінен батып берешегін өтей алмай жүр. Әлемдік тәжірибеге сәйкес қабылданып отырған бұл жаңашылды қаншалықты қазақстандықтар үшін тиімді? Сарапшылар қандай баға береді? Толығырақ Мәдина Ерікқызының материалынан көріңіз. 1 қаңтардан бастап жеке тұлғаларды оңалту және олардың банкроттығы туралы заң іске қосылмақ. Елімізде қазан айындағы жағдайға сәйкес қазақстандықтардың жартысының 14 триллионнан астам қарызы бар. Енді әлемдік тәжірибеге сәйкес 2-ші деңгейлі банктерде немесе микроқаржы ұйымдарымен коллекторлар алдында қарызы бар азаматтар банкрот болып жариялана алады. Оған сәйкес Қазақстанда жеке тұлғалардың банкроттық рәсімдерінің 3 түрі қолданылады: соттан тыс, сот банкроттығы және төлем қабілетін қалпына келтіру рәсімі. Бірінші рәсім соттан тыс банкроттық, оны азаматтар борышы 4,9 миллион теңгеден аспайтын. Егер оларда ресми табыс болмаса, немесе табысты ең төменгі күнкөріс деңгейінен 36,018 теңгеден аспайтын жағдайларда қолданылады. Бұл ретте борышкердің мүлкі болмауы тиіс және борыштар бойынша банкпен реттеу рәсімін жүргізу қажет. Егер борышыңыз 4 миллион 900 мың теңгеден асып кетсе, азаматтар сот банкроттығын қолдана алады. Осы рәсім барысында борышкердің мүлкі сатылып, түскен қаражат белгіленген ережеге сай кредиторлар алдындағы борыштарды өтеуге жіберіледі. Жаңа заңға сәйкес төлем қабілетін қалпына келтіруге де болады. Тұрақты табысы бар азаматтар 5 жылға дейін қарыздарды бөліп төлеуге мүмкіндік алады. Шешім сотта бекітіледі. Сарапшылардың айтуы бойынша бұл жаңашылдық ел экономикасына айтарлықтай залалын тигізбейді. Жаңа енгізілген заң болғандықтан кем-кетігі болар анық. 2-ші деңгейлі банктер үшін бұл күтпеген жаңалық. Банктер несие саясатын қайта қарайды, ал азаматтар несие алып енді жайбарақат қайтармай жүре алмайды. Өйткені заң шеңберінде банкрот деп жарияланған тұлғаның қарызының бәрі қайтарылып несие тарихы бүлінеді. Жеке тұлғаларды банкротқа тарту заңнамасы өте тиімді. Біріншіден бізде мына потребительский кредит дейтін микрозаймды алған кісілер әлеуметтік жағынан осал топтар бар. Солар қиын жағдайға түсіп отыр. Сондықтан осында экономикалық қамаудан алып шығудың, былайша реабилитация дейді, сауықтырудың бір тәсілі осы жеке тұлғаларды банкрот болып саналады. Банкрот деп жарияланған соң азаматтар кейін 5 жыл бойы қарыздар мен несиелер ала алмайды. Ал банкроттықты 7 жылдан кейін ғана қайта қолдануға болады. Сондай ақ одан кейінгі 3 жылда қаржылық жағдайға мониторинг жүргізілмек. Виктор Ваташко, Мәдина Ерікқызы, Алау телеарнасы. Құтқарушылар қарға батқан Түркия елінен келген ауыр жүк көлігін шығарып алды. Кеше Қоскөл элеваторы бағытында келе жатқан Рено маркалы жүк көлігі қарлы боранда қалып қойып, қалың қарға батып қалды. Көлік жүргізушілері дереу құтқарушыларға қоңырау шалып жағдайда баяндайды. Көлік Сарыкөл ауданының аумағында Вишневка ауылынан 6 шақырым жерде тұрып қалған. Жергілікті төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері оқиға орнына дереу жетіп, арнайы техникамен тұрып қалған жүк көлігін тартып шығарып алған. Естеріңізге сала кетейік, төтенше жағдайларға тап болған кезде 112 нөміріне хабарласа аласыз. Абайлаңыз, қаржы пирамидасы жыл басынан бері аймақ көлемінде 4 қаржы пирамидасының фактісі тіркелген. Соған орай Қостанай облысы экономикалық тергеу департаментінің басқармасы қаржылық сауаттылықты арттыру мақсатында әрі алаяқтардың құрбаны болмаудың жолдары жайында жадынама таратты. Қой терісін жамылған шейбөрлерден қалай сақтанамыз, келесі материалдан көріңіз. Сотрудники департамента экономических расследований консультируют, если вы или ваши близкие пострадали от деятельности финансовой. Алаяқтардың арбауына түспеу үшін қайтпек керек. Мамандар ол үшін халықтың қаржылық сауаттылығын арттыру керек дейді. Өйткені құрық ілінбей тұрған қаржы пирамидаларына қаржы құйып мол табыс табамын дейтіндер алданып қалатын көрінеді. Осыған орай абайлаңыз, қаржы пирамидасы атты акция өтіп, халықтың қаржылық сауаттылығын арттыратын және қаржы пирамидалардың 10 белгісін көрсететін жадынама таратылды. Ақпараттық түсіндірме акциясын өткізіп жатырмыз. Бұл акцияның мақсаты, яғни біздің тұрғындарымызға, облыс азаматтарына
жаңағы осындай қаржы пирамидаларға енгізбес үшін, осындай ақша салмас үшін қандай белгілерді ажыратып, және қандай шараларды қолдану керектігін түсініп жатырмыз. Биыл қаржы пирамидастан 100-ге жуық тұрғын зардап шеккен, ал экономикалық тергеу департаментінің басқармасының 4 фактіні тіркеп отыр. Олардың біреуі сотқа дейін жетті. Зардап шеккендердің арасында үй-жайларын сатып жібергендер мен үлкен соммада несие алғандар бар. Қаржы пирамидалары мол табысқа кенелесі деп уәде етіп, ақыр аяғындағы тақырға отырғызып кеткен. Қоғамда қаскөйлер мен күмәнді жобалардан сақтау үшін түрлі шаралар жүргізілуде. Қаржылық пирамидаларға келетін болсақ, енді бүгінгі таңда олар әртүрлі жаңағы образ дейміз ғой, әртүрлі образбен жұмыс жасап жатыр. Бұл жаңағы комиссиондық дүкендер дейді, және брокерлік компаниялар дейді, инвестициялық компаниялар, және классикалық қаржылық пирамидалар бар дейміз. Осындай олардың енді ортақ бір белгілері бар, яғни белсенді жарнама жасау. Одан кейін мына белсенді презентациялар жасау, яғни сыйлықтарды береміз деген уәде беру. Уәдеге сенгіш халық жапа шегіп қалуда. Егер сіз қаржы пирамидаларының құрбаны болсаңыз, қаржылық мониторинг агенттігіне жүгінсеңіз болады. Байланыс үшін 70-84-78. Диар Ахметшин, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Қостанайда дәстүрлі президент шыршасы өтті. Балалар жылы аясында ұйымдастырылған мерекелік шараға 200-ге жуық жеткіншек қатысты. Олардың арасында оқу озаттары, түрлі спорттық сайыстардың жеңімпаздары, аз қамтылған отбасылардан шыққан және ата-ананың қамқорынсыз қалған балалар бар. Жеткіншектерді жаңашылмен облыстың әкімі құттықтады. Барлық баланың атынан президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлына керемет сыйлықтар және шынайы қамқорлық үшін үлкен рахмет айтуыңызды сұраймыз. Айдана Кіндікбай Қостанай қаласының 28-ші мектеп гимназиясының 7-ші сынып оқушысы, болашақта журналист болсам деп армандайды. Қазіргі уақытта балаларға арналған газет журналдарға мақала жазып, қоғамдық жұмыстарға белсене араласады. Ел президентінің шыршасына қатысқанына дән риза. Бүлдіршін асу бермес арман болмайды, болашағым үшін қазір білім жиып жүрмін дейді. Сол үшін маған білім беріп жатқан ұстаздарыма және мен қолдап өнерім шыңдап жатқан анама рахмет айтамын. Жаңа жыл құтты болсын, балалар бақытты болсын. Ал спорттан елеулі жеңістерге жетіп жүрген Әлішер Базарбек дзюдо күресімен айналысады. Қажымұқанның ізін қуған жас спортшы Лисаков қаласының Абай атындағы нөмірі 3-ші мектеп оқушысы. Жас спортшы оқуда озат. Барша қазақстандықтарды келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Елбасыма және қазақ еліне тілерім: біріншіден тыныштық, екіншіден ашық аспан және Қазақстанымыз үлкен жетістіктерге жетіп көркейе берсін дегім келеді. Ел президентінің шыршасында облысымыздың әкімі Құмар Ақсақалов сөз сөйлеп, бүлдіршіндерді жаңа жылмен құттықтады. 2023 жылы міндетті түрде бүткіл армандарыңыз орындалатын болсын. Сіздің қасыңызда жақындарыңыз болсын. Жаңа жылда жаңа достар табылсын. Бүткіл арман қойып қойғандарыңыз орындалатын болсын. Жаңа жыл құтты болсын. Ел президентінің шыршасына облысымыздың түпкір-түпкірінен келген 200-ге жуық оқушы қатысты. Олар оқуда озат, қоғамдық өмірде белсенді, спорттық жетістікке де жеткендері бар. Бишілер мен ән өнерінде толағай жеңіске жеткендерде шырша қуанышына атсалысты. Әр балаға берілетін жеке сыйлықтар бар. Ел президентінің құттықтау сөзі жазылған ашық хатта дайындалды. Оларға сыйланған планшет сабақ оқу барысында үлкен көмегін тигізеді. Балалар үшін тәттілер де сыйланып, сондай-ақ үш тілде басылған Андерсонның ертегілер кітабы сыйлықтар қоржынын толықтырып тұр. Дәстүрлі түрде өткізіліп тұратын ел президентінің шыршасы жексенбі күні жастар сарайында ұйымдастырылды. Бүлдіршіндер ертегілер әлеміне тап болғандай күй кешіп, шаттыққа бөленді. Диар Ахметшин, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Пилоттық жоба сәтті деп танылды. Жарты жыл бұрын Қостанайдың үш ауданында қоғаммен байланыс жөніндегі мамандар Айкөмек ықпалдық орталығының қызметкерлері пайда болды. Осы уақыт ішінде олар 400-ден астам азаматқа көмектесіп үлгерген, яғни мәселелерді нүктелік жергілікті жерде шешуге болады. Бүгін аудан бойынша басшыларына ғана емес, жалпы Айкөмек қызметкерлерінің жұмысының қорытындысы айтылды. Қаланы қардан тазартуға қатысты шағымдардың саны 4%-ға қысқарды, бірақ бұл мәселе әлі күнге дейін азаматтардың Айкөмек өтініштеріне жетекші орын алады. Көшені жарықтандыру және жол инфрақұрылымы тақырыптары да өзекті болып қала береді. Ситуациялық орталық белгілі бір мәселені жедел шешуге мүмкіндік беретін ведомство ретінде қостанайлықтар арасында танымал. Тек осы жылғы оған 68 мың азамат жүгінген. Егер бөліністе 46 885 өтінішті ахуалдық орталықтың операторлары консультативтік режимде бір қоңыраудан бастап жауаптасса, 21 215 өтініш
тұрғындардың өтініштері ретінде тіркеліп, мемлекеттік мекемелердің жұмысына және қаланың жауапты қызметтеріне жолданды. 834 өтініш алғыс және ұсыныстар. Осыдан 4 жыл бұрын Қостанайда пилоттық жоба іске қосылды. Қаланың 3 ауданында Айкөмек ахуалдық орталығының қызметкерлері жұмыс істей бастады. Халық оларды аудан бойынша үлкендер деп атайды. Осы уақыт ішінде олар 400-ден астам қостанайлықтарға өз мәселелерін шешуге көмектесті. Алайда бұл мамандардың міндеті едәуір кен. Оған аялдама павильондарын айналып өту, апта сайын мониторинг, рұқсат етілмеген полигондарды жою кіреді. Күн сайын азаматтарды қабылдау, халықпен кездесу, көше жарығының мониторингі, қарды жинау және шығару бойынша мониторинг жүргізіледі. Күн сайын аудан бойынша үлкендер тұрғындардың проблемаларын шешу үшін мемлекеттік органдармен өзара іс-қимылды қамтамасыз етеді, ақпараттық жұмыс жүргізеді. Әкім ахуалдық орталықтың жұмысын оң бағалайтынын атап өтті. Өтініштердің негізгі бөлігі, бұл 54%, әлеуметтік желілер арқылы түседі. Бұл байланыс арнасы биыл қостанайлықтар арасында ең танымал. 2021 жылы айтпақшы, бұл көрсеткіш айтарлықтай төмен болды. Өтініштердің тек 15% интернет арқылы алынды. Сондықтан қала басшысы техникалық мәселеде бір орында тұрудың қажеті жоқ екенін атап өтті. Мұнда Айкөмек бойынша сұрақтар жоқ. Егер сізде материалдық техникалық база бойынша қандай да бір тілектер болса, мысалы идеялар, ұсыныстар болса, біз қолдаймыз. Неліктен біз бұл қызметті үнемі жаңартып отыруымыз керек? Ол бұрын орында тұруы мүмкін емес, сондықтан біз сіздерден ұсыныстар күтеміз. Жалпы 3 жыл ішінде Айкөмек ахуалдық орталығына 320 мың өтініш келіп түсті. Олардың ешқайсысы да назардан тыс қалмаған екен. Қостанай облысында контрафактілік алкоголь сату жағдайларының саны өсуде. Мысалы, полицейлердің айтуынша, жақында қостанайлық ұсталды. Ол әлеуметтік желілер арқылы контрафактілік элиталық алкогольдермен сатумен айналысқан. Осыған байланысты салық салушылар елде суррогатты сату жауапкершілігін күшейту қажет деп санайды. Егжей-тегжейлі келесі материалдан көріңіз. Қостанай облысының экономикалық тергеу департаментінің мәліметінше, жыл сайын желтоқсан айында алкоголь өнімдерінің заңсыз айналымы нарығының жандануы байқалады. Жыл соңына қарай контрафактілік алкоголь өнімдерде көбірек анықталуда. Мәселен, Қарабалық және Әулиекөл аудандарында суррогат алкоголь өндіру бойынша 2 жасырын цехтің жұмысы жойылды. Айналымнан барлығы 11 мың бөтелке дайын өнім және тағы 1,5 литр алкоголь алынды. Мұндай алкогольді өндіру антисанитариялық жағдайларда жүзеге асырылады. Цехтарды ұйымдастырушылар заңсыз кәсіпкерлік үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 214 бабы, сондай Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 233 бабы бойынша жауапкершілікке тартылады. Қостанайлық 460 бөтелкеден астам хеннесси арағын сатқан. Келтірілген шығын 20 миллион теңге. Биылғы жыл заңсыз айналымнан алынған 90 мыңнан астам бөтелке жойылды. Бірақ сарапшылар алкогольді айналымнан алып тастағаннан гөрі тезірек жасайтынын атап көрсетеді. Оны сатып алу және сату көбінесе шағын және орта бизнеспен, үйдегі дүкендермен айналысады. Сонымен қатар полицейлер дүкен лицензиясынан айырылатын, бірақ алкоголь сатуды жалғастыратын жағдайлар бар екенін айтады. Биыл облыс бойынша алкогольді лицензия сату бойынша 425 жағдай анықталды. 11 кәсіпкер лицензиядан толық айырылды. 268-і тоқтатылды. Ауылдағы адамдар дүкен болмағандықтан базардан сатып алады және оны үйден сатады. Үйде алкогольді сату бойынша 182 факт анықталды. Құжаттары жоқ. Халық арзан арақты сатып алуға барады. Мамандардың айтуынша, контрафакт және суррогатқа сұраныс заңды алкогольдің жоғары құнына байланысты өсуде. Оның құны 52%-ден асады, ал акциздік алым ең төменгі бағадан. Салық салушылар өз кезегінде суррогат және контрафактілік өнімдерді, оның ішінде жеке өнімдерді сату үшін жауапкершілікті күшейту қажет екенін атап көрсетті. Сонымен қатар олар заңнамаға өзгерістер енгізу керек деп санайды. Өйткені қазір көптеген кәсіпкерлер айыппұл төлейді, тоқтатылған лицензияны тапсырады және жаңасын алады және жұмысын жалғастырады. Өйткені қазір заңда мұндай шектеулер жоқ. Қала тұрғындар үшін тегін мұз айдыны ашылды. Өткен апта демалысында орталық жағажай маңында тағы бір демалыс орны жұмысын бастады. Сырғанақ тебемін деушілерге есік ашық, қыс мезгілін қызықтаймын деушілерге тағы қандай қызық бар? Толығырақ тілші бейне материалында. Фигурное катание. Посмотрите, как грациозно. Қала тұрғындары үшін тағы бір мұз айдыны. Орталық жағажайдың маңында отбасылық демалыс аймағы ашылды. Ерекшелігі мұздан қаланған айдын өз конькиін арқалай келгендер үшін тегін. Ал егер сайланып келмесеңіз, спорттық конькиді жолға алуға болады. Сондай ақ мұздан қаланған сырғанақ та бар. Бүлдіршіндер үшін сыртын арнайы ертегі кейіпкерлерінің суретін салып безендіріп қойған. Қала тұрғындарының қуанышында шек жоқ. Атмосфера здесь очень. Жаңа жылды көңіл күй тамаша. Бізге бәрі ұнап жатыр. Достарымызбен бірге конки тебуге келдік. Иә, осындай алаң ашылады деп естідік. Бүгін ұлыммен келдім. Кейін тағы отбасымызбен келеміз деп жоспарлап отырмыз. Бәрі ұнап жатыр. Көңілді. Шараны өңірдің жас спортшылары ашып берді. Олар мұз алаңында өнерлерін көрсетіп, көрерменнің көзайымы болды. Кішкентай келушілердің назарына бірден іліккен мұз үстіндегі ертегі кейіпкерлер де алаңды сынап көрді. Біз бүгін қала тұрғындарының көңіл күйін көтеру үшін келдік. Мұз айдынында сырғанап, би билеп, өлең айтамыз. Тұрғындарға жақсы мерекелік күн сыйлаймыз. Нөмір 10 мектептен келіп тұрмыз. Кемінде түрде достарымызбен келеміз.
Мұз айдыны мен сырғанақтың бөлек шаңғы тебетін орында бар. Әр келген тұрғын жылқы жеккен күймеге отырып, алаңды аралап шықса болады. Сонда яқы қарда жүретін көліктер мен квадроциклдерді де пайдалана аласыз. Қала тұрғындар үшін жол қатынасы да қамтылған. Орталықтан әр 30 минут сайын автобус көлігі қатынайды. Алексей Краснов, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы. Қорытындысы шығарылып, сыйлықтар табысталды. Бүгін қалалық әкімдікте Қостанайдың жаңа жылдық безендіруіне байланысты конкурстарға қатысқан білім беру ұйымдарының басшылары, бизнес өкілдері мен қала тұрғындары марапатталды. Барлығы бесеуі жарияланды. Неліктен олардың біреуі сәтсіз деп танылды және жеңімпаздар немен марапатталды? Толығырақ келесі материалдан көріңіз. Бүгін қалалық әкімдікте 5 қалалық байқаудың қорытындысы шығарылды. Биыл олар білім беру ұйымдары мен бизнес үшін бір уақытта жарияланды. Олардың әр қайсы қандай да бір жолмен жаңа жылдық дизайнмен байланысты болды. Қала орталығын безендіретін қар мүсіндерін қала мектептердің күштері жасаған. Бүгін бірден 9 білім беру ұйымы марапатталды. 5-ші жобаның сыйлықтарын алды. Бас жүлде Қобыланды Батырдың бейнесі үшін нөмір 22-ші мектепке берілді. Сондай-ақ 9 жүлде оның ішінде веб-камера, фотоаппарат және басқа да пайдалы техника мектеп ауласын үздік безендіруге арналған конкурстық жеңімпаздарға табысталды. Мектеп аумағында ата-аналар мен балалардың күшімен 8 фигура салынды. Ата-аналар демалыс күндер және кешке балалармен бірге келіп жатты. Мұғалімдер де көмектесті. Және бұл өте керемет болды. Мектеп ауласы өте керемет. Балалар ата-аналармен бірге суретке түсіп ойнайды. Біз бірінші орынға ие болғанымызға қуаныштымыз. Алайда жоғары белсенділікпен қатысуға деген ұмтылысы тек білім беру ұйымдары көрсетті. Көп пәтерлі тұрғын үйдің ауласын үздік жаңа жылдық безендіру байқауында көптеген тілек білдіруші тіркелмеген. Сондықтан олар тек үшеуін марапаттады. Тремер мен шөп шапшықша 9-шы шағын аудандағы 13-шы және 14-шы үйлердегі мүлік иелерінің бірлестіктері ие болды. Бас жүлдені Майлин көшесіндегі нөмір 67-ші үйдің тұрғындары алды. Қатысушылар көп емес деп айтар едім. Егер білім беру жүйесі туралы айтатын болсақ, мұнда сұрақтар жоқ. Барлық ұйымдар, мектептер, балалар проблемалар болған жоқ. Содан кейін көп пәтерлі тұрғын үйлердің арасында қатысушылар болды. Мұнда бәсекелестік аз болды. Теледидарлар мен орта және ірі бизнес нысандарының 3 басшысы марапатталды. Олар өз ұйымдарының айналасында қала тұрғындары мен қонақтарының көңіл күйін көтеретін дизайн жасауға тырысты. Бірақ бөлшек сауда объектілерінің үздік жаңа жылдық безендіру бойынша 5-ші конкурс өткізілмеді деп танылды. Бізде барлық номинациялар бойынша жеңімпаздар анықталды. Бір конкурстан басқа бұл бөлшек сауда объектілері бойынша. Мен мұнда үлкен бәсекелестік болады деп ойладым. Бұл шағын дүкендер, дәріханалар, дизайнерлер. Шындығында көп нәрсе жасалды, бірақ конкурстың шарттары болды. Өтінім осында әкімдікке келіп түсуі тиіс еді. Тек бір дүкен иесі ғана өтініш беріпті. Ол жобаның сыйлығымен марапатталды. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар Легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.